армысыз көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. И жануарларын ұстаудың жаңа ережелері қабылданды. Ит иелері нені білуге және не істеуге міндетті. Биыл облыстың 200-ден астам бизнес жобасы мемлекет тарапынан қаржылық қолдау алды. Сәйкесінше бұл өндіріс көлемі мен қызмет түрлерін ұлғайтуға мүмкіндік берді. Шахарымызда отбасы күніне орай тренинг өтті. Шараны отбасы мектебі қоғамдық қоры ұйымдастырды. Құқықтар мен міндеттер. Қаламызда үй жануарларын ұстаудың жаңа ережелер қабылданды. Төрт аяқтыларды қайда қыдыртуға болады? Тұмылдырық кигізу керек пе? Ит иелері нені білуге және не істеуге міндетті? Толығырақ келесі бейне сюжетте. Осы жылдан баста биттер мен мысықтарды күтіп ұстау мен серуендеудің жаңа ережелері күшіне енді. Бойлары 55 сантиметрден асатын және есінің ерекше жауапкершілігін талап ететін. Әрі тұқымды иттер мойын жіп және тұмылдырық кию керек. Сондай-ақ төрт аяқтылар серуенде орындарында табиғи физиологиялық қажеттіліктерін қанағаттандыру жағдайында оның салдарын есі дереу жою қажет. Ол үшін ластанған жерді тазалауға өзімен бірге тазалағыш құралдарды, яғни пакет алып жүру ұсынылады. Полиция қызметкерлері әкімшілік құқық бұзушылықты анықтаған кезде біріншіден осы түсіндіріп айтады, осы жерде осындай иттерге арналған площадка бар деп, сол кісілердің бәріне алдын алу шараларын түсіндіріп осы жерге жіберіп жатыр. 408-ші бабын түсіндірейік деп, жаңағыдай құқық бұзушылық азайту үшін. Қарағандылықтар мұндай жанашылдықты қолдайды. Үй жануарларын қорғау ғана емес, сонымен бірге басқалардың жайлығын бұзбау маңызды екенін жақсы түсінеді. Тек ол үшін арнайы алаңдарды жабдықтау керектігін айтады. Такие вещи, они должны быть, естественно, в шаговой доступности. Мұндай алаңдар қолжетімді жерде болу керек. Мәселен, қарттарымыз бар. Олар үшін арнайы алаң үйдің жанында орналасса екен. Қазіргі өзгеріске сәйкес арнайы жерлерде ғана қыдырту керек. Бізде ондай алаңдар жоқ болғандықтан әзірге үйдің жанында серуендейміз. Бірақ болашақта бұл мәселе шешіледі деген үміттеміз. Полиция бөлімінің басшыларына жаңа ереже жазылған кітапшалар таратылды. Ендігі кезекте тәртіп сақшылары тұрғындар арасында түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Айта кетсек, 8 ай ішінде полиция қызметкерлері 2300-ге жуық ереже бұзу оқиғаларын тіркеген. Ағымдағы жылы облыстың 200-ден астам бизнес жобасы мемлекет тарапынан қаржылық қолдау алған. Осының нәтижесінде кәсіпорындар жабдықтар алып, үй жайларды қалпына келтірді және айналым қаражатын толықтырды. Сәйкесінше бұл өндіріс көлемі мен қызмет түрлерін ұлғайтуға мүмкіндік берді. Тұлпар кардио 16 орталығы 2019 жылы жұмысын бастады. Мұнда тәулік бойы ем алатындарға 80 және күндізгі стационарға 20 төсек орын қарастырылған. Орталықта жүрек қантамыр жүйесі аурулары бар, науқастар 16-дан өтеді. 2019 жылы компания бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында компания мемлекеттік қолдауға ие болды. Несиені біз екінші деңгейлі банк арқылы 14,25% жылдық мөлшерлемемен 100 миллион теңге сомасын алдық. Оның 5,7% даму қоры қаржыландырады. Несиеге алған қаражатқа компания ғимаратқа жөндеу жұмыстары мен қайта құрастыруды жасадық. Орталық диагностикалық және қалпына келтіру жабдықтарымен толық қамтамасыз етілген. Сондай-ақ науқастар үшін мемлекеттік тапсырыс аясында 16 курсы тегін жүргізіледі. Жолдаманы емхана береді. Емдеу мерзімі 8-ден 14 күнге дейін жалғасады. Мекеме ашылғаннан бері 1500 адам 16-дан өткен. К нам приезжают уже из других областей. У нас были из Тараза. Бізге қазір басқа облыстардан да науқастар келеді. Мәселен, Тараз, Ақмола және Түркістаннан. Мемлекеттік қолдаудың арқасында аяғымызға тік тұрып, адамдарға көмек көрсетіп жатырмыз. Сондай-ақ жеңілдікпен несие алған компаниялардың қатарында энергетикалық жабдықтар өндіретін Қазэнергомаш корпорациясы және Қазақстандық өнеркәсіптік ықпалдық институты бар. 2020 жылы даму кәсіпкерлікті қолдау қоры пайыздық мөлшерлемені субсидиялау түрінде облыстың 117 жобасына қолдау көрсетті. Жалпы сомасы 6,7 миллиард теңгені құрайды. Тағы 85 жоба кепілдік қызметін пайдаланды.
Бағдарламадағы өзгерістерге сәйкес несиенің мөлшері ұлғайтылды. Мәселен, қаржыландыру 7 миллиард, және кепілдік қызметі миллиард теңгені құрайды. Несие алушы жылдық 6% өздері төлейді. Бұл жасалып жатқан шаралар өте ыңғайлы, әрі тиімді деп есептейміз. Қор директорын айтуынша, биыл қаржылай қолдау көлемі айтарлықтай өскен. Сонымен қатар пандемия кезінде кәсіпкерлерге төлемдерді кейінге қалдыру мүмкіндігі берілді. Айжырқын Сейсен, Данил Тарасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жезқазғанда жана модульді инфекциялық аурухана бой көтермек. Медициналық мекеме 200 төсек орын арналады. Онда ота жасайтын және босандыру бөлмесі қарастырылған. Құрылыш жұмыстары 2 ай ішінде аяқталады деп жоспарланып отыр. Жаңа аурухана заманауи медициналық жабдықтармен жабдықталады. Медициналық мекемеде 15 дәрігер жұмыс істейтін болады. Атап айтсақ, 8 инфекционист, 3 реаниматолог, 3 педиатр және 1 эпидемиолог маманы. Құрылыс аяқталғаннан кейін аурухана денсаулық сақтау бөліміне беріледі және болашақта көп салалы ауруханалардың біріне айналады. В данный момент, да, мы же все говорим о второй волне. Қазіргі уақытта індеттің екінші толқыны туралы айтылып жатыр. Сондықтан осы негізде бізде қосымша мүмкіндіктер сақталады. Егер барлығы жасалып жатса, онда біз осы жерде қосымша ауруханалар аша аламыз. Болашақ аурухананың ауданы шамамен 7000 шаршы метрді құрайды. Сыйымдылығы 200 төсек. Мекемеде босандыру және ота жасайтын бөлме қарастырылған. Олар оттегімен қамтамасыз етіледі. Сондай-ақ әр науқасқа толыққанды күтім жасалатын болады. Айбота Ерболат, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде жастар отанға бағдарламасының ресми таныстырылымы өтті. Оны іске асыруға арналған 216 жол картасы әзірленген. Сондай-ақ жас қазақстандықтар өмірінің негізгі салаларын қамтитын, жастар саясатын дамытуға бағытталған жаңа бағдарламасы 5 бағыт бойынша қолдау көрсетеді. Жаңа бағдарлама 5 негізгі бағыт бойынша жұмыс атқарады. Атап айтсақ, азаматтық белсенділікті арттыру, сапалы білім беру, жұмысқа орналастыру, баспанамен қамту және тұлғалық дамуына мүмкіндік жасау мәселелері қамтылған. Жалпы бүгінде жастар қанатының өңірлерде 17 филиалы жұмыс істеп тұр. Ел бойынша 100 мыңнан астам мүшесі бар. Жастар партиясы осы уақытқа дейін 121 ірі жобаны іске асырды. Азаматтық белсенділік қазіргі таңда еліміз бойынша ол өте жоғарғы деңгейде деп айтуға болады жастардың. Бұл бір, яғни пандемия уақытында біз 5000 жасты қатарымызға жинастырып, біз біргеміз акциясының аясында 1,2 миллион халыққа тікелей әлеуметтік азық-түлік себеттерін тасумен көмектестік. Сонымен қатар 5 миллион тегін маскалар тараттық. Осының барлығы волонтерлардың күшімен. Жас отан жастар қанатындағы бізбен бірге қатарласып жұмыс істеген басқа ұйымдардың волонтерларының көмегімен, күшімен, яғни тікелей іске асқан болады. Сондай-ақ бағдарлама алдағы 5 жылға арналған. Осы уақыт ішінде 30 мың түлек дипломмен ауылға жобасына қатысады. 100 мыңға жуық жас жұмыспен қамтылса, 6 мың адам баспаналы болады деген жоспар бар. Сонымен қатар 100 деген жас кәсіпкерлік негіздерін оқиды. Жұмыспен қамту мәселесінде кәсіпкерлікке баулу мәселесі бар, ол аса ден қоятын дүниелердің бірі. Қазіргі таңда осы бір жылдың ішінде 30 мыңнан астам, біздің жол карталарымыз, бағдарламамыздың аясында 30 мыңнан астам жастар сапалы кәсіпкерліктің негіздерін міндетті түрде алатын болады. Бұдан бөлек жас отандықтар саяси менеджмент мектебімен бірлесіп жаңа жобаны қолға алмақ. Соның аясында 17 қыркүйектен бастап сана тұлғалық даму мектебі жастарды онлайн оқытатын болады. Мектеп тыңдаушыларына 3 модуль қарастырылған, яғни шешендік өнер, эмоционалды интеллект және көшбасшылық, интернет-маркетинг бойынша тегін білім алады. Сонымен қатар, әрине, біз волонтерларды, жас отандық еріктілерді өзіміздің жобаларға, іс-шараларға көп ауқымды тарта отыра, қызықтыра отыра, солай өзімізбен бірге жұмылдыратын боламыз. Жалпы бағдарламаны іске асыру жөндегі іс-шаралар негізінде 216 жол картасы әзірленді. Онда әсіресе ауыл жастарына, дәлірек айтқанда олардың бос уақытын ұйымдастыруға ерекше көңіл бөлінген. Мәселен, ауылдық жерлерде жалпы 450 мың адамға есептелген спорт нысандары салынатын болады. Сондай-ақ студенттер мәселесі де назардан тыс қалмады. Республика бойынша білімгерлердің 25% жатақханамен қамтамасыз ету жоспарланып отыр. Айжырқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Шахарымызда отбасы күніне орай тренинг өтті. Басты мақсат отбасы қоғам өміріндегі рөлінің маңыздылығын жеткізу. Шараны отбасы мектебі қоғамдық қоры ұйымдастырды. Отан отбасынан басталады деген қазақ халқы отбасы құндылықтарын әрқашан бірінші орынға қойған. Аталмыш тренингтің мақсаты осыны дәріптеуден бөлек көп балалы аналарға қолдау көрсете отырып, оларды кәсіпке баулу. Жалпы енді биылғы жылы Қарағанды қаласының бюджетінен әлеуметтік мемлекеттік тапсырыс шегінде қаражат бөлінген болатын. Ол біздің жаңа біздің бөлімнің тапсырысы бойынша осы жылдың маусым айында бұл жаңағы бұл тапсырысты, яғни отбасы мектебі қоғамдық бірлестігі ұтып алған болатын. Бұдан бөлек Аслана демеуші кәсіпкерлер палатасымен бірігіп арнайы кәсіпкерлік курстар өткізген. Нәтижесінде 23 көп балалы ана тағылымдамадан өтіп арнайы сертификатқа ие болды. Сондай-ақ 15 отбасы жастар ресурсынан көмек алған. Жұмыс пен қамту орталығымен тығыз жұмыс жасаймыз біз. Барлық мемлекеттің осы Қарағанды қаласының құзырлы мекемелерімен тығыз жұмыста жасап, жаңағы отбасының қандай да бір мәселелері бар шешілмеген, соны жан-жақты шешуге тырысамыз. Мемлекет кезекке қоямыз. Кезекте тұрған ана болса, жаңағы бақыт отбасының мысалы программасы басталды, оған қандай документ тапсыру керек, қай уақытта тапсыру керек, қандай құжат, соның бәрін ештеңе қателеспесін деп, мысалы барлығын жан-жақты көмектесеміз. Бұның бәрі тегін. Отбасы мектебі қорына жүгінген әр ана қараусыз қалмайды, себебі бұл орталықта барлық жағдай жасалынған. Әр келген ана мен жеке маман иелері жұмыс жасап, кез келген сауалдарына жауап береді. Айта кетейік, қаламыз бойынша 4000-ға жуық көпбалалы отбасы тұрады, солардың ішінде 2000-дай ана алтын және күміс алқаның иегері. Осы жылдан бастап көпбалалы аналарға көмек берілген, қандай да бір ақпарат берілгенін, қолдау болғанын осы жылдан бастап көріп, біліп, өзім де алып жатқан жағдайым. Алып та жатырмын. Оқулығым оқудық. Бүгін уже сертификатымызды алдық. Мен өте қуаныштымын. Баршаңызға рахмет айтамын. Шара соңында ілмекпен оқу курстарын сәтті аяқтаған көп балалы анаға сертификаттар табысталып, сыйлықтар үлестірілді. Алдағы уақытта маркетинг және бизнес салалық кәсіп бойынша оқытуда көзделген. Айбота Ерболат, Данил Тарасов, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында учаске жедел профилактикалық іс-шарасы басталды. Шараясында тәртіп сақшылары пәтерлерді аралап, тәртіпті қадағалайды. Мақсат отбасылық зорлық зомбылық пен қылмыстардың алдын алу. Халық арасында ішкі істер органдарының имиджі мен беделін арттыру, азаматтармен сенімді тығыз қарым-қатынас орнату. Бұл республика бойынша өтіп жатқан учаске жедел профилактикалық іс-шараның басты мақсаты. Бірнеше айға созылатын шара барысында тәртіп сақшылары пәтерлер мен елді мекендердегі аулаларды аралап, түсіндірме жұмыстан жүргізеді. Сондай-ақ шара барысында азаматтардың қару сақтау бойынша заңдылықтардың орындалуы уақытылы тіркелуі де назардан тыс қалмайды. Шара аясында түрлі қару-жарақ сақтаушылар тексеріліп, барлығының құжаттары талапқа сай болуы қаралады. Базарлар мен өзге де сауда орындарын тексеру жұмыстары жүргізіледі. Көші-қон қызметіне бақылау жасау мақсатында әрбір пәтер мен жеке үйлерді аралап, тұрғындар жайлы ақпарат жинақталады. Бұдан бөлек полиция қызметкерлері бақылаусыздық фактілерін жолын кесу мақсатында жастар және кәмелетке толмағандар шоғырланған жерлерді аралайды. Қараусыз қалған ғимараттарды, саяжай алқаптарын, құрылыс объектілерін, жер төлелер мен кәріз құдықтары және басқа да орындар толық тексеріледі. Фактов незаконной эксплуатации людей. Сонымен бірге елімізде болу қағидаларын бұзған, елден шығару туралы соттың шешімін орындамаған шетелдіктерді, заңсыз көші-қонды ұйымдастырушыларды, сондай-ақ шетелдік жұмыс күшін тарту қағидаларын бұзған жұмыс берушілерді анықтау шаралары қарастырылады. Тәртіп сақшылары тұрғындардан жедел алдын алу шарасы өз деңгейінде өтуіне түсіністікпен қарап, қызметкерлерін сауалдарына дұрыс жауап берулерін сұрайды. Сонымен қатар қоғамдық тәртіптің бұзылуына куә болсаңыз, учаскелік инспекторға хабарласуды өтінеді. Айта кетейік, аталмыш профилактикалық іс-шара 1-ші желтоқсанға дейін жалғасады. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.